Бизнес жыл енді ғана басталды, ал біз жаңа шыңдарды бағындыруға толығымен дайындалдық. Компания 150 жылдық өндірістік тәжірибені жинақтады. Биылғы жыл Siberian Wellness үшін 28-ші жыл болды. Итальяндық командаға 22 жыл толды. Ал ең бастысы, осы жылы біз Далия зауытының 100 жылдығын атап өтеміз. Және сізді Белградтағы мерейтойда көруге қуаныштымыз. Күзде Далия бойынша экскурсия, бизнес-профи және одан жоғары саяхат бағдарламасының жеңімпаздарын, ал қонақжай Сербия, Балқан жүрегі турына баратын Siberian Wellness саяхатшыларын күтеді. Сонымен қатар, жазда бизнес-профи біліктілік марапатының арқасында Новосібірдегі негізгі өндірістік кешенге баруға және аңызға айналған Siberian Wellness өнімдерінің қалай жасалғанын жеке көруге мүмкіндік алады. Өйткені, компаниямен бизнес ашатын мүмкіндіктердің негізі кең ауқымды танымал, сапалы, өзекті, инновациялық өнімдер ассортименті. 28-ші бизнес жылы итальяндық Кеформа брендінің спортқа арналған жаңа өнімдері шығады. Спорттық тақырыпты қолдау үшін сымбаттылық марафондары осы көктемде өтеді. Siberian Wellness ассортименті күтім желілерінің жаңа өнімдерімен және парфюмерлік топтамаларымен толықтырылады. Керемет хош иістер мен тері күтімінің ерекшеліктері туралы білгісі келетіндердің барлығын біз тақырыптық онлайн іс-шаралар мен марафондарда күтеміз. Зерттеу және әзірлеу саласында команданың қуаты реттелді. Siberian Wellness өндірісінің халықаралық сипатқа ие болуының арқасында компания өнімдері әртүрлі елдердегі клиенттерге әртүрлі өндірістік кешендерден жіберіледі. Жаңа өнімдер, өнімдермен тәжірибелі жұмыс істейтіндерді немесе озық деңгейде денсаулықты қолдау бағдарламаларын жасайтындарды күтеді. Әрине, біз сарапшылар қауымдастығымен ынтымақтастықты да, Siberian Wellness бизнес серіктестерінің білімі мен дағдыларын арттыруды да жалғастырамыз. Сіздің бизнесіңіздің болашағын жасай отырып, біз сіз үшін ғаламшарымызды сақтауға міндеттіміз. 28-ші бизнес жылы біздің эко-команда әлемнің 10-нан астам елінде жаңа орман отырғызуды ұйымдастырады. Табиғатты қоқыстардан тазартуға және ағаш отырғызуға 7000-нан астам еріктілерді тарту жоспарлануда. Бизнес серіктестердің эко-капиталы өседі. Біз сирек кездесетін жануарлар түрлерін, құстар мен өсімдіктерді, Байкал табиғатын және жаңа жергілікті жобаларды сақтауға жарналар артады деп күтеміз. Ал біз жұмысымыздың нәтижелерімен, сондай-ақ жинақталған тәжірибемізбен жарқын, ауқымды шараларда бөлісетін боламыз. Команда Өзбекстанда кездеседі. Топ көшбасшылар сол жерде кездесіп, Ташкентте инсайттар алады. Ал біздің Наманган бақтарында жарқын әсерлер алады. Әрі қарай біз 28-ші туған күнге дайындықты бастаймыз. Белград Siberian Wellness-ті қарсы алады. Siberian Wellness пен жаһандық мақсаттар ғой және бизнес жылын керемет өткіз.